Бәріне сәлем, сендермен Зексер. Және де мынау Minecraft МКПЕ. Иә, сен өзің интерфейстер көріп тұрғандай, ол Minecraft МКПЕ. Сендерге енді ұнайды деп ойлаймын. Мен бүгінгі түсіретін видеоролик мен Mineplex деген серверде түсіріп жатырмын. Және де ол Skywars болады бізде. Skywars'та мен 3 катка жаздым, сендерге ұнайды деп ойлаймын. Ол өте эпично болып шықты деп ойлаймын тағы да. Енді біз видеоға кірісейік. Иә, кеттік. Міне біздің бірінші ойынымыз басталды. Иә, енді ше, біз жалғастырайық. Иә, мен бір серверді ойнап жатырмын. Атын басында айттым. Енді сендерге сол сервердің атын білетін шығарсыңдар енді. IP астында болады, кімде лицензия болады, иә, ну, соткада, телефонда лицензиясы болады, сол кіре алады осы серверға. Мынау Minecraft МП PE Minecraft қой, иә. Сендер кіре аласыңдар осы серверға. Мынау лицензионный сервер болғандықтан, иә. Мен былайынша Greenwix деген серверді түсірейін дегенмін, бірақ мен түсіре алмадым, өйткені мен анда кіре алмай жатырмын, иә. Сондай менде нелер, қиыншылықтар туғызды, және де солай. Енді біз жалғастыра берейік. Енді біз центрға құрылу керекпіз. Мында құрылғанда қарасаңдар, мен қалай құрылуды үйрендім, иә. Алдына блокты қоя саласың, және де солай құрыла бересің, иә. Иә, солай. МКП Майнкрафтта солай болады, бірақ мен білген жоқпын, оны компьютерде де солай істеуге болатынын. Мен солай бір рет қойғанда блокты, маған солай күшті көрініп қалды, және солай құрылуға мен үйреніп жатырмын, иә. Енді өзіміздің бронямызды ауыстырып алайық бүкілін. Өйткені біз центрға келгенбіз, және сен көріп тұрғандай біздің қолымызда мұз бар. Ол мұз арқылы біз центр немесе келген жерге де құрылып жете аламыз 1-2 секунд ішінде. Иә. Және де мынаны қояйықшы мында қарымыз біздің. О, қандай жынды броня бізге түсіп жатыр. Е, центрда ең бірінші болған күшті ғой. Иә, сондай бізде. Мында жеңу өте жеңіл, шын айтайық. Мен бірінші ойыным, мен, ну, бірінші ойын дегенде екінші ойыным. Бірақ мында жеңу шынында да жеңіл, өзің құлап қалмаса, сені ешкім өлтіре алмайды басқа компьютерде ойнағанда. Иә, өйткені сен былай түсесің, артын ұра саласың, кете бересің. Иә, солай. Енді үстіне же құрыла салайық. Байқайық. Блоктың ішіне қалдым. Не істеймін енді мен? Қалай шығамыз? Мына блокта басымды түспейді астына. Қалай жаман. Не істеуге болады қазір маған? Мен қазір шет жаққа жылжып шығып көрейін қазір. Қазір тауықтар не қарайсыңдар, көмектессеңдер. Әрине шығып жатырмын. Давай, шықсайшы тезірек. Шығып қалдым, жақын болдым, жақын. Немді, мұзымды қолдан қалдым. Енді 30 секунд тосу керек, ол бүкіл қайта пайда болғандай. Шығу керек мына жерден, қалай шығамын? Астымды да сындыра алмаймын. Тауық не істеп тұрсың менің қасымда? Қазір бір нәрсе істеп көрейік, ойланайық. Басымды астына түсіре алмаймын мен. Және тауықты өлтіре салу керек маған. Тауықты өлтіре салдым өз кінәлап. Бірақ қазір шығып көру керек. Шет жаққа жылжи берсем шығатын сияқты мен. Ойбай, не мынау? Ойын бәрі бітіп қалады ғой мынандай түрмен. Қазір тезірек. О, шықтық. О, байқау керек қазір, шын айтсақ, қайтта сол қалып қалмайтындай блоктың ішінде. Астына блок қойғанда байқау керек бұнда. Иә. Бірақ ол ешқандай да кедергі жасамады, соншама көп, иә, бұнда ештеңе азайтқан жоқ. Солай. Енді өзіміздің қарымызды алып алайық. Мұнда железный меч дейді. 7 уронға, менде де 7 уронға алмазный мечім. Және қарды бағана алған сияқты болдым. Бір нәрсе қатып жатыр, ана қар бар ғой. Болды, осы тұрса тұрады деп ойлаймын. Иә, тұрды, дұрыстап. Енді жалғастыра берейік. Енді тезірек центрға біз барып келейік. Иә, центрға барып келейік. Мен әлі ауырып жатырмын. Иә, сен білмесең де мен ауырып қалғанмын. Және де солай. Және менің конкурсым аяқталды. Осы 500 подписчикқа. Солай. Енді мына пацанчиктің біз қасына бара қояйық. Ұрайық. Өлтіріп кетеміз ғой, ана изи бар ғой, бір екі удардан. Қазір. Иә, болды, міне біз жеңдік, енді келесі ойынға кет. О, міне біздің екінші ойынымыз басталды. Енді осындай жынды картаға түстік. Біз мұнда көріп тұрғандай көп алмас, иә, өте көп алмас. Иә, біздің базамызда, бірақ мен центрға бірден кеттім. Өйткені центрда бүкіл заттарды мен алып алайын, өйткені алмас қазып отыратын менде уақыт жоқ соншама. Е, міне осындай броня басынан болу керек қой. Енді тезірек бола қозғалып, енді тезірек бәрін жыртайық. Қайны бағанда қат қалмайтындай және де қызықсыз ойын шығатын едім. Мен қат қалсам бір жерде, және де сонда шығып бәрін өлтіргендей. Иә, біреуін ғана өлтірдім. Сол қызықсыз болды мен ойында, ойымша. Және де сізге бір активный катка көрсету керек, өйткені бүкіліне қызықты болады сондай каткалар, мен ойымша. Иә. Оқал біртүрлі құрылған ана несі блоктар. Енді кімге бірінші барсам ба мен? Екеуін де жырта аламын, но бірінші мен мынаған құрылайын. Давайте. Бара қояйық, енді жай. Не істеп тұрсың сен? Төбелесейші, бір нәрсе істесейші. Тұрып қалды, өліп қалды. Иә, бір түрлі ойыншылар, шын айтсақ, о, зачарованный шлем бар екен. Енді кеттік ары қалай. Қазір 15 секунд осы тұру керек. 13 секунд, 10 секунд. Ну, 10 секунд. Енді кеттік. Былай құрыла берейік. Енді былайынша құрылған маған қызықсыз сияқты. Қазір, все, ол маған өзі құрылды, мен де оған жол құрдым. Білмеймін не үшін құрғанымды, бірақ құра салдым, иә. Міне, оны жай лёдті ылытыра саламыз, а лёд жоқ болып кетеді бізде 1-2 секунд ішінде. Солай біз оған изи килл істей салдық, иә. Осы ойнау керек, балалар ойнау білмесеңдер. Енді бара берейік ары қалай центрімізға. Кеттік. Центрға жол тарттық. Ана, енді не істейді екен аналар. Бізде қанша ойыншы қалған екенін мұнда мен көре алмай жатырмын ешбір жерден, бірақ көрсем, шын айтсақ, маған қызықты болушы еді оларды бәрін өлтіріп кетуге. Иә. Енді кеттік. Айпай, мұрын бір біле қалды. Ах, енді кеттік ары қалай. Заттарды алып ала берейік мына центрдағы, сосын біздің бір ғана жауларымызды табамыз да қырып жойып кетейік оларды. Өйткені олардың жеңілу керек менен, иә. Өйткені мен топ ПВП шығармын осы ойындағы. Енді тезірек ары қалай бара берейік. Енді не істейді екен мыналар бізге? Мына сундуктың ішінде не бар екен? О, жақсы заттар. Иә, жақсы заттар, бірақ мына зомбилар шын айтсақ та біздің миымызды жейді шын айтсақ. Иә, бірақ олар өз орындарына қайтадан телепортироваться етеді. Ол бізге өте жынды көмек көрсетеді және де солай, иә, және де солай. Енді ары қалай бара берейік. О, бізде қаншама заттар бар. Ол өте жақсы. Міне бізде ана жақта бір противнигіміз жүр. Енді оны өлтіріп кетейік біз. Жол құрдық. Енді жай оны өлтіре салайық. Қазір. Міне, мінекей, оп, хоп, ла-ла-лай, хоп, хей, ла-ла-лай. Сол өлтіре салдық оны. Өте жақсы болды, көп зат болып алмаскада. Бірақ оның бүкіл менде де бар. Енді 10 секундтай тоса тұру керек. Енді басқа жолымыз жоқ па мында? Жоқ. Өте жақсы. Енді тезірек алға жол тартайық. О, біреу біреуді өлтірді. Алмазды мечпен. Diamond Sword деп жазып тұр анда. Иә, солай. Енді кеттік. Қайда біздің жауымыз бар? Мына жақта жау бар, әне. Ол қасына барайық енді. Мына жақта құлап қалмайық, ана лед жоғалып кетіп. Ойбай, ана алмазка қойды бәрі. Базасында отырып алмазка істеген ғой өзіне. Мен айтқандай, иә. Енді тезірек оның қасына барайық, жол тартайық. Енді біз жол тарту керекпіз оған былай. Хоп деп тартып алу керекпіз. Енді тезірек бара қояйық оның қасына. Давай, не істеп жатырсың сен, а? Ал, мен сенің қасына келдім, ал не істейсің, а? Ештеңе істей алмайсың сен. Мен сені жай шет жақтан ұрып-ұрып өлтіріп кетемін. Иә, солай. Сен маған бір удар істедің, мен құлап қалдым астына. Қазір ақыры шығып алу керек та жерден. Бір удар істейміз. Ұрамыз, ұрамыз. Мен паутинаның ішіне қалып қойдым. О, интерес қалдық. Ол ну бұл жақ құлап қалып өліп қалды. Изи. Иә, міне біз жеңдік. Енді келесі ойынға кет. Міне біздің үшінші каткамыз басталды. Мен записьті кішкене кешірек неттім, өйткені менде бір-екі рет басып қалдым. Міне записьқа басылатын кнопканы. Сосын содан кейін сондай қиыншылықтар туғызды менде сондайлай. Иә. Енді ары қарай бара берейік. Енді сіздерге жақсы катка керек деп ойлаймын. Енді центрға құрылайық. Жолмен не болды, қалай астына кетіп қалдым сен. Эх, 30 секунд тосу керек. Енді тезірек құрып барайық ана өзіміздің бір центрімізға. Енді кеттік. Кеттік, кеттік. Ол. Мен shift'ті жеріп құрылайын десем, құрылуға болмайды солай. Иә, мен бағана құрылып көргенге дейін құрылғандай құрыла беру керек, иә. Бірақ shift'ті жеріп құрылсақ, мында тезірек бәрі болушы еді. Иә, бізде алма да пайда болды. Мында шын айтсақ, жеңу жеңіл. Мынау менде 5-ші попытка ғана, мына 3-ші катканы бүкіл ойындарды түсіру, в общем, иә. 5 попытка кетті оның бүкіліне, ол көп емес деп ойлаймын енді Skywars үшін. Иә. Е, мында біреу бізге келе жатыр. Оны жай мына жерде тұрып, секіріп тұрып, жай ұрып өлтіре салайық. Изи, изи деп айтуға болады. Қазір оның бүкіл нагруднигін алып кетейік та, енді центрға бара берейік. Сундуктардың бәрін қарап шығу керек ең соңында. Ешкімге ештеңе түспеу керек мен заттарымнан. Енді центрға кеттік. О, жол нормально құрылды, жақсы. Енді бүкіл заттарымызды алып кетейік. Алманы особенно алу керекпіз, өйткені бізге алмасыз ешқайда баруға болмайды. Кез келген жерде ол бізге көмектеседі. Ол өте жақсы. Енді бара берейік, ары қарай жалғастыра берейік жолымызды. Катка тез шығатын сияқты менің ойымша. Және де ол өте жақсы, өйткені ойынымыз біздің видеомызды бүкіл қосқанда бір 11-12 минутқа дейін созылатын шығар. Ол өте көп, шын айтсақ. Иә, анау қашқалап кіріп бара жатқан. О, не істеп жүрсің сен мұнда? Қалай, қалай? Дурке, дуке, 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 дуке. Ай, қалай күшті. Привилегиясы сондай сияқты. Енді мұнда ұрлайық. Өте жақсы. Не, қайда бара жатсың сен? Бері кел, бері кел, сен өлу керексің менде. Енді тағы да ойыншылар бар ма мұнда? Ойыншылар жоқ. Маған 20 секунд тосу керек. О, қандай жынды қылыш. Тезірек оны біз алып алу керекпіз. Тезірек қылышты алу керекпіз. Иә, өте жақсы. Телепортатордың орнына қойылмайды. Неге анау бір киттің несі, сол киттар солай. Не, бірақ мен қолдана алмаймын оны, өйткені ол менің китім емес, сол үшін иә. Былайша мен телепортироваться етуге болушы еді кез келген жерге. Мен оны білмеймін, бір адамды көргенмен 3 рет құлатқан бір адамды, 3 рет тірі қалған. Иә, бірақ ол мына записьқа кірген жоқ, өйткені мен сол кезде өліп қалдым, оның қолына итеріп жіберді мені. Өте жаман. Енді тезірек бара берейік осы жаққа. Иә, кеттік. Енді кеттік ананы өлтіруге. Изи өлтіреміз деп ойлаймын. Иә, енді изи өлтірмесек еш қалай болмайды уже. Міне оны же итере салдық, болды, осы жеңдік. Сізге осы біздің ойынымыз ұнады. А, жоқ, жеңген жоқсыз ба? Неге? Тағы да біреу бар ма? Кім бар? А, міне біз жеңдік, енді келесі ойын, қоштасу. Міне біздің ойынымыз аяқталды. Сізге ұнады деп ойлаймын. Енді лайк, коммент басуға да ұмытпаймыз. А, мен сізбен қоштасам, иә. Сендер осы видеода бір 40 лайктай жинап тастайсыңдар деп ойлаймын. Өйткені ол сендер үшін жеңіл, а мен үшін, маған ол өте жағады, өте маған қуанышты боламын мен, иә, оған. Өйткені ол сенде видеоның лайк жиналғаны, сен адамдар жақсы комментарий жазғаны саған өте үлкен мотивация береді видео түсіре беру үшін ары қарай. Енді мен сіздермен қоштасам. Сау болыңдар. До свидания.